бүгін алматыда ақпылақтық атқы шатанып кеткен игорь дужновқа сот үкімі шықты дужнов екі полиция мен сот орындаушысын сондай ақ үйдің жаңа қожайыны мен көгерді өлтірген үшін өмір бойына бас бостандығынан айырылды енді 54 жастаға жастағы қаза болғандардың туыстарының пайдасына материалдық өтемақы өндіруді міндеттеді еске сала кетейік қайғылы жағдай былтыр жиырмаүшн жиырмасыншы көкте болған алматылық кәсіпкер дужнов пен оның отбасын сот шешімімен үйінен шығаруға әрекеттенген кезде ол оқ жаудырған сот отырысы барысында игорь дужнов жасаған ісіне өкінген жоқ кінәсін мойындамат және зардап шеккендердің туыстарынан кешірім де сұрамады